Қараша айының 18-нен бастап прокуратура туралы жаңа заң күшіне енді. Онда бірінші тарауда прокуратураның мақсаттары мен міндеттері бекітілді. Прокуратура өз міндеттерін адамды, оның өмірін, құқықтары мен бостандықтарын қорғау үшін жүзеге асырады делінген. Мұндай бап заңнамада алғаш рет көрсетіліп отыр. Сонымен қатар жобада барлық қызмет бағыттары бойынша прокуратураның құзыреттері тізбелеп берілген. Бұл ең алдымен азаматтар үшін маңызды. Олар прокурордың заңда бар құқықтары мен міндеттерін толық білетін болады. Екіншіден жүйелі түрде адам құқықтарын қорғау үшін прокурорлар қандай міндеттер атқаруға тиіс екені нақты жазылған. Мысалы, заңда тексеру барысында талдау немесе актілерге бағалау жасау кезде мәліметтер мен құжаттарды алдыруға, лауазымды басқа да адамдардан жауап алуға, сараптама тағайындауға құқылы деп көрсетілген. Сонымен қатар заңсыз актілерді тоқтата тұруға, заңсыз тыйым салынса, шектеу қойылған болса, олардың күшін жоюды талап етуге, заңсыз ұсталған адамдарды дереу босатуға міндетті. Для защиты прав и законных интересов. Заң жобасында адам құқықтарын қорғау бойынша өзара іс-қимыл деген бап енгізілді. Бұл бапта адам құқығы жөніндегі өкілдің мемлекеттік органдармен және ұйымдармен бірлесіп жұмыс істеу негіздері бекітілген. Бас прокуратура өз құзыретіндегі мәселелер бойынша мемлекеттің мүдделерін шетелдік және халықаралық соттарда төреліктерде білдіретін болады. Адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарын қорғау және қалпына келтіру үшін прокуратура оның ішінде Қазақстандағы адам құқықтары жөніндегі уәкілмен өз іс-қимыл жасайтын және оның қызметіне жәрдем көрсететін болады. Прокуратураға кәсіпкерлік субъектілерін тексеру құқығы берілді, бірақ оның ерекше тәртібі бар. Жеке кәсіпкерлік субъектілерін тексеру Қазақстан Республикасының президентінің бас прокурордың тапсырмасымен және олардың келісімі бойынша ғана жүргізіледі.